Саламатсыз ба. КСРО тарихы пәні бойынша дәріс тақырбы. Ұлы отан соғысы. 1941-1945 жылдары. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Ұлы отан соғысының себептері сипатымен кезеңдеріне сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Фашистік Германияның көреуі және сөзсіз тізе бүгуіне Потсдам конференциясына сипаттама беру. Екінші, дүниежүзілік соғыста кеңес үкіметінің басшылығымен антифашистік күштердің жеңісінің дүниежүзілік тарихи маңызына талдау, рефлексия өткізу. Құрметті студенттер, Ұлы отан соғысы ұғымы 1941 жылғы шілденің 3-ші күні Иосиф Виссарионович Сталиннің радио арқылы сөйлеген сөзінен кейін пайда болды. Сталин өз сөзінде ұлы және отан деген сөздерді бөлек-бөлек бір-бірімен байланыстырып қолданды. Сонымен 22 маусым күні 1941 жылы Ұлы отан соғысы басталды. Фашистік Германия КСРО мемлекетіне басып кірді. Фашистік Германия 1941 жылы 22 маусымда соғыс жарияламастан тұтқындық КСРО-ға шабуыл жасады. Кеңес одағының Ұлы отан соғысы осымен басталды. Тарихта Ұлы отан соғысы қасіретті соғыс болған емес. Соғыста 27 миллион астам кеңес адамы қаза тапты. Соның ішінде 410 мыңы қазақстандықтар болатын. Құрметті студенттер, Ұлы отан соғысының тарихының тарихнамасына тоқталсақ, Ұлы отан соғысының тарихы және тарихнамасы тарих ғылымының негізгі бір бағыты болып отыр. Әр жанрында, бағытында ұлы жеңіс тарихи туралы көптеген туындылар, еңбектер жарық көрді. Осы слайдта 2-ші дүниежүзілік соғыстағы қазақ офицерлері 10 томдық кітабы көрсетілген. Содан кейін Николай Никулиндің «Воспоминания о войне» кітабы көрсетілген. Назар аударыңыз. 1945-1975 жылдардың ішінде толық емес мәлімет бойынша монографиялар, кітапшалар, ғылыми мақалалар, естеліктер, документтік жинақтар саны 15,5 мыңнан астам, соның ішінде 30 жылдығына байланысты қарсаңда елімізде шыққан әрбір 3-ші кітап кеңес халқының 1941-1945 жылдары ерлігіне арналады. Құрметті студенттер, осы слайдта Андрей Голубев, Дмитрий Лобанов кітабы «Великая Отечественная война», Николай Потаповтың кітабы «Великая Отечественная война. Ұлы отан соғысы», Алексеевтің «Ұлы отан соғысы» туралы кітаптары көрсетілген. Назар аударыңыз. 1987 жылдың 1990-ына дейін КСРО-да 20 мыңнан аса Ұлы отан соғысы тарихына байланысты кітаптар, брошюралар, газет журналдар, мақалалар жарық көрді. Құрметті студенттер, осы слайдта Семененко, Радченко Ұлы отан соғысы кітабы. Ұлы отан соғысы 1941-1945 жылдардағы документтер жинағы көрсетілген. Женістің 20 жылдығына байланысты профессор Манаш Кабашевич Қозыбаевтың «Компартия Қазақстана в период Великой Отечественной войны» атты монографиясы жарық көрді. Назар аударыңыз. 1941-1945 жылдардағы кеңес одағының Ұлы отан соғысы 2-ші дүниежүзілік соғыстың құрамдас бөлігі ретінде тарихқа мәңгі еді. Қазақстанның соғысқа 1,196,000 адам аттанған. Соғыстан оралмаған қазақстандықтан саны 601,000-нан, оның 350,000-нан астамы қазақтар болады.
Ұлы Отан соғысы сөз тіркесі көптеген басқа тілдерде де қолданылады. Кейбір авторлар екінші дүниежүзілік соғыс шығыс майданы деген сөз тіркесін қолданады. Бұл Германия қолданған шығыс майдан деген ұғымға жақын болады. Құрметті студенттер, осы слайдта Ұлы Отан соғысының кезеңінің бірінші кезеңі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1941 жылдың мамыр айында әскерлер ішкі округтардан Днепрден батысына шекараға жақындырақ жерге жылжыта басталды. Шекаралық дивизиялар толықтыру үшін запастан 800 мың адам әскерге шақырылды. Бұл шаралар тым кеш жасалғаны Германияның шабуылы басталғаннан кейін анық болды. Әскерлер неміс шабуылын жүздеген шақырымға созылған ұйымдаспаған күйде қарсы алуға мәжбүр болды. 1941 жылғы маусымның 18-ші күні КСРО-ның әскери теңіз флоты мен шекара әскерлері ұрысқа әзірлік жағдайына келтірілді. Осындай жағдай болды. Құрметті студенттер, слайдқа назар аударыңыз. Қазақстандықтар Мәскеу үшін шайқаста. Фашистік Германия Кеңес одағының астанасы Мәскеуді бірнеше апта ішінде басып аламыз деп жоспарлады. Бірақ Мәскеу түбіндегі шайқаста Қызыл армия ентеліп келе жатқан фашист басқыншылары тоқтатып, өздері қарсы шабуылға шықты. Бұл жеңісті қазақстандықтардан да үлесі зор болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Ұлы Отан соғысының Қазақстан батырлары Әлия Молдағұлова, Маншук Маметова, Бауыржан Мамышұлы. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, Мәскеу үшін шайқаста ерлік көрсеткен қазақ батырлары жаңағыдай айтып кеткен Мәскеу түбіндегі шайқаста 316-шы атқыштар дивизиясы командирі Кеңес одағының батыры Бауыржан Мамышұлы болған. Әлия Молдағұлова Ақтөбе облысының Қабда ауданынан өмірге келген, Псков облысының солтүстігінде Новосокольники Казачиха ауылында қаза тапқан. Кеңес одағының батыры 1944 жылы алған. Меркен Ефрейтор. Құрметті студенттер, Маншук Маметова 1922 жылы Батыс Қазақстанда қазіргі Орал облысынан Орда ауданында туған. 42 жылдың августында ол өз еркімен Қызыл армияға қатарына алынады. Өз бөлімде Маншук таңдаулы пулеметшісі атанады. Невель қаласы үшін болған шайқаста, ұрыста ерлікпен қаза тапты. Құрметті студенттер, осы слайдта Хиуаз Қайырғызы Доспанова халық қаһарманы атағы берілген. Құрметті студенттер, Ұлы Отан соғысының Қазақстан батырлары. Осы азаматтар Малдыбаев, Нұркен Абдиров, Сумин. Назар аударыңыз. Ұлы Отан соғысында Мәскеу, Сталинград, Курс шайқастарының халықаралық маңызы өте зор. Сталинград шайқасы екінші дүниежүзілік соғыстағы басты шайқастардың бірі болған. Ол қорғаныс 1942 жылдың 17 шілде 18 қарашада және шабуыл 1942 жылы 19 қарашадан 43 жылдың 2 ақпағы кезеңдерінен тұрады. 1942 жылдың жазында фашистік Германия мен оның одақтастары Европада 2 майдандың ашылмауын пайдаланып, Кеңес Герман майданының оңтүстік қанатына басты соққы беруді ұйғарды. Олар Қызыл армияны Урелдің оңтүстігінде талқандап, Донбас, Дон және Кубань экономика маңызды аударын алуды, Кавказ арқылы өтетін жолдарды, Сталинградты басып алуды басты мақсатып етіп қойды. Жау 1942 жылдың жазында шабуылға шығып, үлкен табыстарға жетті. Тамыздың 23 күні майдан шебі Сталинградқа келіп тірелді. Сталинград бағытында Германия мен оның одақтастарын қару жарақтың барлық түрімен жақсы жарақталған 6 далалық армиядан құралған 14 дивизиясы тұрды.
1942 жылы 25 тамызда неміс әскерлері батыс жақтан Сталинград түбіне жетті. Сталинград майданы құрылып қалаға тын күштер жіберілді. Бұл майданның ерекше маңызын ескеріп, мемлекеттік қорғаныс комитеті 12 тамызда бас штаб бастығы генерал-полковник Василевский 29 тамызда армия генерал Георгий Жуковты көмекке жіберді. Кенес әскерлерін Сталинград түбігіндегі қарсы шабуылы 1942 жылы 19 қарашада басталды. Шабуылдың 5 күнінде оңтүстік батыс және Сталинград майдандарын алдыңғы шептегі бөлімшелер қосылды. Неміс әскерлерін 300 мыңнан астам елеулі тобы қоршауда қалды. 1943 жылы 2 ақпанда генерал-фельдмаршал Паульс қалған әскермен тұтқынға алынды. Осы зор шайқас 200 күн мен түнде созылды. Жау өлгені, жаралынғаны, тұтқындалдағаны хабарсыз кеткендері бар 1 миллион астам миллионға жуық солдат пен офицерлерінен. Ал Қызыл армия 1 миллион 130 мыңға жуық адамнан айырылды. Қазақстан Сталинград майданының ең жақын тылы болды. Батыс Қазақстан станциялар мен елді мекендерінің ең кен көлемді бөлігі соғыс қимылдарын аумағында тартылды. 1942 жылы 1 қыркүйекте Атырау қорғаныс көтерісті құрылды. 15 қыркүйекте облыстың мемлекеттік қорғаныс комитеті соғыс жағдайын енгізді. Құрметті студенттер, 1943 жылы 28 қарашада Тегеран конференциясы өзін жұмысын бастады. Тегеран конференция халықаралық келісім күн тәртібінде соғыстың барысы мен соғыстың кейінгі бейбітшілік мәселелері талқыланды. Одақтас елдердің Германия қарсы соғыс қимылдарын бірлесіп жүргізу жоспарын жасау Тегеран конференциясының басты мәселесі болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Тегеран конференциясының қатысушы елдерінің басшылары. Бұл деген Уинстон Черчилл Ұлыбританияның басшысы болған, Франклин Делано Рузвельт Америка Құрама Штаттарының басшысы президент болған, и Иосиф Виссарионович Сталин КСРО мемлекеттің басшысы болған. Назар аударыңыз. Кеңес делегациясын ұсынысы бойынша Европада 2 майдан ашу, соғыстың аяқталуын тездету мәселесі қаралды. Уинстон Черчилль 2 майданды Балқан түбегі арқылы жүргізуді жақтады. Ол ағылшын американдық әскерін кеңес армиясын бұрын оңтүстік шығыс және орталық Европаға кіргізуді көздеді. 1945 жылы 4-11 ақпанда өткен Ялта конференциясында 2-ші дүниежүзілік соғыстың дипломатиясында тарихында маңызды рөл алды. Бұл антигитлер коалициясын 3 ұлы державасы КСРО, Америка Құрама Штаттары, Ұлыбританияның басшылары қатысқан 2-ші кездесу болды. Тегеран конференциясы сияқты бұл конференцияда түптен келгенде жеңісті ұйымдастыру ісіндегі әлемнің соғыстан кейінгі қайта құрылымы саласында келісілген шешімдер жасауға ұмтылған тенденциясын басымдығымен өтті. Қызыл армияның Германияға күйрете соққы беруі, кеңес әскерлерін батысқа қарай шапшан жылжу, оның бірқатар шығыс Европа мемлекеттерін территорияны азат етуі, КСРО рөлін нығаю, өздерінің әлеуметтік жеңілдіктер мен империалистік пиғылдарына қауіп төндіреді деп түсінігін топтары дүрліктіген еді. Олар Мәскеу жөнінде қатаң позиция ұстайтын кез келді деп санады. 1945 жылды 13 ақпанда Иосиф Сталин, Франклин Рузвельт, Уинстон Черчилль қол қойған Қырым конференциясының коммюникесі жарияланды. Үш державаның басшылары герман милитаризмді мен нацизмді жою, герман қарулы күштерін таратып, герман ауыр өндірісін бақылауға алу туралы мәлімдеді. Құрметті студенттер,
осы слайдқа назар аударыңыз. Крым конференциясында орыс қимылдарын Германия тізе бүккеннен кейін ғана тоқтату туралы келісім жасалды. Азат етілген Европа туралы декларация қабылдап, онда өзара келісілген саясат жүргізу, Европа елдеріндегі фашизмнің ізін толық жою, демократиялық мекемелерді қолдау принциптері белгіленді. Құрметті студенттер, келесі жүргізілген халықаралық конференция бұл деген Потсдам конференциясы. КСРО, АКШ, Ұлыбритания үкімет басшыларының келісімі. 1945 жылы 17 шілде мен 2 тамыз аралығында Потсдамдағы Берлин түбінде Сесилианхоф сарайында конференция өтті. Конференциясында Германияның соғыстан кейінгі құрылымы және репарация төлеу Польшаның шекаралы мен ішкі саяси жағдайы туралы мәселелерге қайта тоқталу тұра келеді. Келісуші жақтар Германиядағы жоғары үкіметті құрамы КСРО, АКШ, Ұлыбритания, сондай-ақ Францияның өкілдерін тұратын бақылау кеңесінің күштерімен жүзеге асыруға келісті. Потсдам конференциясында қатысушылар Германия толық қарусыздандыру, соғыс қаруларын шығаратын өндіріс орындарын жою, барлық қарулы күштерін, бас штабтарды, ұлтшыл социалистер партиясын таратып, фашистік ұйымдар мен мекемелерді жою, елдің саяси құрылысын демократиялық жолмен қайта құру, басты әскери қылмыскерлерді соттау туралы келісім жасады. Берлин үшін шайқас 1945 жылы 21 сәуірде, Рейхстаг үшін тартыс 29 сәуірде басталған. Құрметті студенттер, Екінші дүниежүзілік соғыс Европа мен Азия елдерінің көпшілігіне орасан зиян келтірді. Басқа елдерде қарағанда КСРО соғыстан зардабын шекті. Берлин үшін шайқас 1945 жылы 21 сәуірде, Рейхстаг үшін тартыс 29 сәуірде басталған. Бірақ қанды қақтығыс тек қана 2 мамыр күні ғана арен аяқталды. Жүздеген мың солдат опат болған шайқас ең қанды қақтығыстардың бірі ретінде тарихта қалды. 1945 жылдың 9 мамыры бұл ұлтты мен қарамастан дарлық елдердің адамдары үшін ең жарқын баршаға ортақ болған жеңіс күні. Қазіргі уақытта 9 мамыр бұл соғысты бастап кешкендерге еске алу және болашақ ұрпаққа бейбітшілікті аманат ету күні. Жылдар өтіп, 1945 жылдың мамырының аластап, бара жатқан сайын қатарымызда балалар мен немерелерінің болашағы үшін ұшқан оққа кеудесін тосқан ардагерлерінің саны сиреп барады. Құрметті студенттер, осы дәріске арналған бекіту сұрақтарға назар аударыңыз, дайындалыңыз. Бұл сұрақтар силабуста көрсетілген. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсылатын әдебиеттер тізімдер. Назар аударыңыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау